Әркімнің жапырақ жері өз отаны. Сол себепті әрбір адам туған жерін, отанын қастерлеу керек. Отан сүю иманнан өткені иманды адам өзінің елін жерін сыйлап қастерлей алады. Имансыз адам отанның қадір қасиетін білмейді. Бабаларымыз қаншама ғасыр бостандықты арман етті, тәуелсіздік үшін жанын қиды. Сағына сарыла күтті. Сол себепті азаттықты көздің қарашығындай сақтауға міндеттіміз. Бізге ата-бабамыздан осындай ұлан ғайыр жер қалды. Алтайдан анау Атырауға дейін, арқадан Алатауға дейін сұңқардың сұңқары, тұлпардың тұлпары жете алмайтын жер қалды. Соның бәрін ата-бабаларымыз бұрын ешқандай тұрақты әскерсіз қорғап кеп, эстафета ретінде бізге қалдырып кетті. Біздің жаңа ұлан-ғайыр даламызға бүкіл Европаның 12 мемлекеті түгелімен кіріп кетеді. Жалпы осы біздің сарыарқамызға ғана бірнеше Германия, бірнеше Франция, 5 Болгария сыйып кетеді. Керемет емес пе? Ол кездерде ел шетіне жау тисе, кез келген қойшы, кез келген жылқышы атқа мініп, белдеуде байлаулы тұрған атына мініп, қыстырылып тұрған найзасын алып, қалқанын қарына іліп, қанжарын беліне байлап, атқа мініп, шерік болған, сарбаз болған, әскери болған. Отбасы, ауасын жұтып, суын ішкен, байлығы мол кең байтақ жер, қазыналы қарттар, ақжаулық тәжелер, тайғұлындай бірге өскен құрбы құрдастар, самаурынға шай қойып, сарғымызын сапырған ауыл, қадірлі атана. Бұл қастерлі ұғымдар мен санада жаңғырған естеліктерді бір ғана отан сөзімен түсіндіруге болады. Осы туған ел мен жерге ие болу, амандығын тілеу әрбір мұсылманның азаматтық борышы. Бұл жалпы Алла Тағаланың үлкен бір берген нығметі. Сол үшін біздер сол отанымызды жақсы көріп, сол отанымызға жанашыр болуымыз тиіс. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям өзі Меккені тастап кетіп бара жатқанда, хиджрет жасап бара жатқан кезде артқа бұрылып, Меккеге қарап, тағдыр тауқыметі болмағанда, Меккенің халқы мені осы жерден қумағанда, мен осы жерден кетпес едім деген сияқты сөздерді айтқан болатын. Бұл жердегі пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям сол Мекке қаласына, ол жерде Қаба болған себепті және сол жерде туғаны себепті сол Мекенге сондай бір керемет бір құрметі, бір қошеметі болған еді. Термезиден жеткен хадисте екі көз ақыретте тозаққа күймейді. Біріншісі күнәсіне өкініш білдіріп, оңашада егіліп жылаған көз. Екіншісі отанды қорғап, шекара күзеткен көз делінген. Осылайша мәнді сөзге құлақ түрген жүрегі түкті батыр баһадүрлеріміз байтақ жерімізге бабалардан қалған аманат деп қарап, оны білектің күшімен, найзаның күшімен қорғай білген. Отанның өзі ол үлкен кіші мемлекет деп айтып жатады ғой. Мен үшін отан отбасы үлкен мемлекет. Өйткені сіз ол жер жаныңыз тынышталатын жер. Ол жерде сіз ешқашан маскамен жүрмейсіз. Ең бір жаңағы жұмыстан шаршағанда, бір қоғамнан шаршағанда барып демалатын, тынығатын, миыңызды сергітетін, жаныңыз жадырайтын жер. Ол жерде сіздің кішкентайларыңыз, балапандарыңыз, сіздің өміріңіздің жалғасы өсіп өнетін жер. Сондықтан бұл жер таза, риясыз, бір тазалықтың жаңағы жып-жылы бір жүректердің сөйлесетін, қауқылдасатын, бір мейірімнің төгілетін бір шуақты мекені деп есептеймін. Адам қуатты қай жерде алады? Өзінің отбасынан алады. Ең бірінші өзегі отбасыдағы татулық, береке, бірлік қайнар көзі. Халқымызда отан отбасынан басталады деген сөз бар. Отанды сүю, туған елге деген құрмет сезімдері жанұядан бастау алады. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлем болсын, барлығың жауаптысыңдар. Елбасы еліне жауапты, отағасы жанұясына жауапты, малшы малына жауапты. Әркім өз қарамағандағылардан жауапқа тартылады деген. Олай болса, балаға жастайынан жақсы тәрбие берумен қатар, туған елді құрметтеуді жанын қорғағандай, дінін, отанын қорғау секілді құндылықтарды үйретуге де отағасы жауапты. Бұл жөнде Жүсіп Баласағұн бабамыз, бала нені көрсе жастан, ұядан, өлгенше соны таныр, қиядан деген. Туған елге деген құрметті, патриоттық рухты өз ата-анасынан көре алмаған бала болашақта өзіне бала кезден таныс емес сезімді жатсынады. Тәрбие құрсақтан басталады. Бесік жырын айтқан кезде сөз жоқ. Жиделі байсының жерінде қоңырат деген ерінде байбору деген бай бопты, төрт түлігі сай бопты деп батырлар жырын оқыса, ана бесікте тербетіп отырып, бесік жырында
міне тәрбие деген осы. Тіпті ана бесіктегі баланы тербетіп отырып, ауызша Бауыржан Момышұлы туралы айтып отырса, ол да сіңеді. Тіпті ана өлеңге қосып отырып, отан дегеніміз ол бесіктен басталады. Отан дегеніміз оттан, отбасынан басталады деген сияқты тақпақтарды айтып отырса, бойға сіңеді. Ең бастысы тіл арқылы барады. Қазақ тіл арқылы. Отанды сүйе білу іспен көрсетуді қажет етеді. Туған жерді құрметтеу, туған елге қызмет ету деген сөз. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын. Өз сөзінде қара нәсілді құл басшы болса да бағыныңыздар, қарсы шықпаңыздар деп тапсырған. Өйткені Құранда бүлік шығару кісі өлтіруден де ауыр күнә делінген. Ендеше елдегі діндегі тыныштықты сақтау әрбірімізге міндет. Дүниеге келген отанымызды жақсы көруіміз тиіс. Мен сол жерде дүниеге келдім. Сол жерде де Алла Тағала маған ризық несібесін берді. Осы жерде мен өсіп өндім деп, сол жерге біз ерекше бір көзқараспен, бір махаббатпен біз қарауымыз керек. Неге жаңа айттым? Бұл отан деген жалпы Алла Тағаланың үлкен бір сыйы, нығметі. Қаншама адамдар бар, қауымдар бар, ұлттар бар, сондай отаны жоқ. Әлем кезіп жүр. Белгілі бір мекен дейтін ортасы орны жоқ та. Сол үшін біз бұл Алла Тағаланың бізге берген үлкен бір нығметі деп қабылдауымыз керек. Сол үшін біз ерекше махаббатымызды арнауымыз керек отанға. Бір елдің нанын жеп, бір жердің суын ішіп отырғандықтан мұсылман мұсылманға қаталдық танытпай, бауырмалдығын көрсетуі тиіс. Бұл исламның бұйрығы. Құранда күмәнсіз мұсылмандар бір-бірімен бауыр деп баяндалған. Екі мұсылман ренжіссе, арасын татуластыру әрі үлкен сауап екендігі айтылған. Ана бабамыз Абай өзінің сөзінде былай дейді, сен де бір кірпіш дүниеден кетігін таптап арқалан дейді. Сол үшін мұсылман адам өзі тұрған елінде отанына пайдалы болуға тырысуы керек. Пайғамбарымыз салсам өзінің хадисінде адамдардың ең хайырлысы ол басқа адамдарға пайдалы болғаны дейді. Яғни пайдасын келтірген, ол мысалға дін саласында болсын, басқа бір сауда саласында, саясат саласында болсын, технология саласында болсын, ол өзінің бір пайдасын келтіру керек. Тырысу керек та пайдасын келтіруге. Ал енді пайда келтіре алмайтыны, ол зиян тигізбеуге тырысу керек та. Пайдасын беріп жатқан адамдарға кедергі болмау керек. Ең кемінде пайғамбарымыз осының хадистерінде осыны меңзеген. Сен пайда келтіре алмайсың ба, онда кедергі болма дейді. Неге? Өйткені қаншама адамдар бар. Дінге қызмет етіп жүр, отанға, елге, жұртына, ұлтына қызмет етіп жүрді. Туған елді сүйу сол елдің ата-бабасынан келе жатқан дінін де құрметтеуден білінеді. Құранда сендер Алланың дініне көмектессеңдер, Алла да сендерге көмектеседі делінген. Олай болса, елімізде исламның өркендеуін мамандардың ғана емес, әрбір көз ашық мұсылманның міндеті екенін ұғынатын кез жетті. Әскери қызметші бүгінгі жалпы осы тыныштықты, жалпы бейбіт өмірімізді иығына тіреп тұрған әскери қызметшілер, офицерлер, әскери қызметшілер, әскери қызметшілерге қойылатын талап та қазіргі заманда бөлек. Ең алдымен олар отанын жан тәнімен сүйген адам болу керек. Әйтпесе, отанның басына қауіп төніп тұрған кезде өзінің ең жақын, ең бағалысы Алла Тағаланың берген сыйы жанын құрбан ету, тек қана отанды көзсіз сүйген адамның ғана қолынан келеді. Ол бір. Екіншіден, отанды сүйу, екі бастан білеміз, отанды сүйу иманнан деп. Бізде кейбіреулер жаңағы жалпы иман деген сөзді діни терминологиямен түсіндіріп жатады. Жоқ, иман дегеніміз бүкіл адамның бойындағы адами қасиеттер, ар, ұяттың жиналған жаңағы шоғыры иман дегеніміз. Ендеше отанды сүйу иманнан, отанды сүйетін әскери қызметші нағыз адамгершілігі мол, ар, ұяты, иманы мол сондай азамат болуға тиіс. Отанға деген сүйіспеншілік халық игілігіндегі мүлікті көздің қарашығындай көру, талан-таражға салмау, кісі ақысына көңіл бөлу, ел мүддесіне жұмыла жұмыс істей білуді қажет етеді. Сұлтан болғанша өз елінде ұлтан бол деп жатады. Бұл жерде енді жалпы отанға деген патриоттық сезімді де айтуға болады. Жалпы Алла Тағала осы жерде саған ризық берді, сені өсіп өндірді. Енді қаншама саған игілікті берді, сен енді өзің не беремін? Мысалға, мен енді қайтып қайтарам. Соған тырысу керек та. Мысалға,
Алла Тағала Құран Кәрімде фазкуруни азкуркум дейді. Мен еске алындарды, мен еске алындар, мен де сендерді еске аламын. Вашкурули ва ля такфурун дейді. Және маған шүкір етіндерді күпірлік қылмаңдар дейді. Хазірет Омар, Алла оған разы болсын, бірде сырттан бір кісі келгенде дереу барып алдында тұрған майшамды ауыстырған екен. Әлгі кісі оның мәнін сұрағанда, мен бағана мемлекет ісін қарап отыр едім, енді жеке ісімді қарайтын болғаннан кейін өз майшамды жақтым деп жауап бергені тарихтан мәлім. Бұл Хазірет Омардың Алла оған разы болсын, ел басқарып тұрған халифа кезінде мемлекет меншігіндегі затқа қаншалықты жауапкершілікпен қарағандығын көрсетеді. Құранда Алла Тағала жындар мен адамзатты өзіне құлшылық ету үшін жараттым дейді. Яғни дүниеге келгендегі мақсат не? Аллаға құлшылық ету, Алланы бір деп тану. Ал ол қандай жерде мүмкіндік бар, тыныштық бар жерде. Сол үшін Құранда қарасақ, пайғамбарымыздың хадистеріне қарасақ, бұрынғы пайғамбарлардың өмірлеріне қарасақ, олар нені сұрады? Алла Тағаладан тыныштықты сұрады. Ең бірінші тыныштықты сұрады. Мысалға Ибрахим пайғамбар сөйтті. Ең бірінші осы елді тынышты ет деді. Одан кейінгі барып тілектерінде не сұрады? Аллахым осы елдің тұрғындарын намаз оқитындардан етші деді. Сол себепті ең басында біз тыныштық екенін қарауымыз керек. Сол себепті қандайда бір ел мемлекет мүлкіне зор жауапкершілікпен қарайтын, мемлекет мүддесін өз мүддесінен жоғары қоя білетін, арды ақшадан биік қоятын елдер көбейгенде ғана гүлденетіні белгілі. Бұл біз үшін қазіргі таңда ауадай қажет қасиет болып отырғаны барша ғаян. Туған жердің көркейгенін қалаған әрбір азамат өз ісін жақсы меңгеруге талпынуы керек. Кәсібилігін арттырып, өз мамандығының шыңына шығуы тиіс. Құранда бұл туралы еңбек етіңдер, себебі істеріңді Алла Тағала елшісі және жалпы мұсылмандар көреді делінген. Шекара күзетінде болу, ол бір ай ораза ұстау және сол бір ай бойы түндерін құлшылықпен өткізуден де артық деп айтады. Және сол жолда ол дүниеден өтетін болса, қайтатын болса, оның ризығы тоқтамай, оның жақсылықтары оның қабіріндегі азаптардан сақтайды деп деген мағынада айтылған хадистер бар. Сол үшін бұл жалпы дінімізде алар орын өте зор. Біз оған немұрайлы қарамауымыз керек. Бұдан біз отан деген сөздің мағынасында ұғынамыз да, қаншалықты ол маңызды, қаншалықты біз сол отанға ие болуымыз керек. Сол жаңа жоғарыда айтқанымыздай, сол отанда тыныштық болуының арқасында сен Алла Тағаланың алдындағы міндеттеріңді орындап отырсың. Тазалықты әрбір адам өзінен бастауы тиіс. Елді, отанды, жерді сүюге, құрметтеуге бағытталған патриоттық сөздермен қатар дәл осындай кішігірім істерді жасаудың да маңызы бөлек екенін ескеруіміз қажет. Сондықтан да әрбір адам қоршаған ортаның тазалығын назардан тыс қалдырмай, өзінен бастаса құбағып болады. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын хадисінде ең жақсы адам басқаға пайдасы тиген адам дейді. Сол себепті туған елімді сүйем деген әрбір азамат ол айтқан туған елге жасаған жақсылығымен дәлелдеуі керек. Саясаткерлер халық игілігін көздейтін мықты саясат жүргізу керек. Балабақшаларда тәрбиешілер балаларға жақсы тәрбие, имандылықты үйретуі тиіс. Мектептерде ұстаздар сапалы білім беруге талпынып, дәрігерлер науқастарға қолдан келгенше жәрдем бергені жөн. Тәртіп сақшылары халыққа сенімділікті ұялата білуі ләзім. Дипломаттар шетелдерде өз елін жақсы жақтарынан таныта білуі қажет. Отанға жанашырлық үнемі елдің тілеуін тілеуді жүрген ортаны таза ұстауды да қажет етеді. Ата бабаларымыз әрдайым баталарында елдің жердің халықтың амандығын тілеген. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын бір хадисінде Алла лағнеттеген екі нәрседен сақ болыңыздар. Адам жүретін жолдар мен көлеңкелейтін орындарды ластау деу арқылы адамдар жүретін жерлерді, қоғамдық орындарды қоршаған ортаны таза ұстауға шақырған. Дінімізде тазалықтың орны ерекше. Аяттарда және пайғамбарымыздың хадистерінде көп айтылады, көп келген бұл жайында хадистер. Сол үшін жалпы мұсылманның айналасы жалпы таза болу керек. Ол ең бірінші жүрек тазалығынан басталады. Жүрегі таза болу керек, денесі таза болу керек, киімі таза болу керек, айналасы, жұмыс істейтін орны, барлық жері оның таза болу керек. Сол үшін мұсылман адам жалпы мәдениетті болу керек. Мысалы, отырған жерін ластамауға тырысу керек. Отырған бір жерде ас қабылдайтын болса, ол жерді таза артынан жинап, тазалап кету керек.
Мысалға, пайғамбарымыз салыстам, хадистерінде адам бір жерде түкіретін болса, оның өзін ақысын беру керек, не істеу керек, оны көміп кету керек. Бәрі де отан үшін, ел үшін, елдің көсегесін көгерту, елді биікке көтеру, мәртебесін асыру, асқақтату. Ал осындай ұлы мақсаттарға жету үшін ең алдымен ынтымақ пен бірлік, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығара білуіміз керек.